Сәлем достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз бензол және оның гомологтарын алу. Бензолдың құрылысын біз өткен сабақта салған болатынбыз. Қарапайым салатын болсақ, C6H6 молекулалық формуласы, енді оның гомологтары осыған алкил топтарының қосылуы. Бұған бір алкил қосатын болсақ, бұны біз метилбензол дейміз. Метилбензол қосылып жазылады. Егерде этилді қосатын болсақ, этилбензол. Мынау бізде радикал, этил және бензол. Осы молекулардың қазір бірнеше алыну реакцияларын жазып көрейік. Ең әйгілі реакция бұл бензолда алкилдеу. Алкилдеу, яғни оған алкил радикалын қосу үшін галоген алкандар қосылады. Галоген алканнан бізде осы алкил тобы бензолға қосылу нәтижесінде бізде осы өнім метилбензолды ала аламыз. Реакция бізде катализатор қатысында жүреді. Әдетте бұл алюминий хлориді немесе темір хлориді жүргізуге болады. Нәтижесінде бізде метилбензол алынады. Және H-хлор түзіледі. Яғни бензолдан сутек бөлініп шығады, сутектің орнына алкил келіп, метил келіп қосылады, ал сутек мына қалған бізде галоген алкандан қалған хлормен реакцияға түсіп, H-хлор түзеді. Енді осының механизмін толығырақ қарастырып көрейік. Ол үшін, механизмдерді қарастыру үшін біз мынандай ұғымдармен танысайық. Электрофил. Электрофил дегеніміз, мына жерде екі түбірден тұрады. Электро, яғни электронды, теріс зарядталған бөлшекті. Фил, ұнату, сүю, яғни электронды ұнатады. Нуклеофил. Нуклео дегеніміз бізде ядро, ядроны сүю. Және үшінші бөлшек бұл радикал, бос радикал. Бұл бөлшектер не бөлшектер? Яғни реакция, химиялық реакция жүрген кезде бізде бірінші ұсақ бөлшектер пайда болады. Ол ұсақ бөлшектер осындай болуы мүмкін. Электрофил, нуклеофил немесе радикал. Бұл бізде сол реакцияның басындағы бөлінудің типіне байланысты. Бізде бөлінудің екі типі бар. Гетеролиттік бөліну және гомолиттік бөліну. Гомолиттік бөлінудің нәтижесінде бізде радикалдар пайда болады. Ал гетеролиттіктің бөлінудің нәтижесінде бізде зарядталған бөлшектер пайда болады. Зарядталғанда плюс және минус зарядталу мүмкін. Яғни плюс зарядталған бөлшектер, мысалы H+ пайда болатын болса, бұл бізде электрофил қажыта ма, әлде нуклеофил қажыта ма? Қараңыздар, H+-те бізде электрон жетіспей ма, әлде артық па? Электроны кетіп қалған, айырылып қалған, жетіспейді, сондықтан электроны жақсы көреді. Бұл электрофил қажытады. Ал мысалға хлор минус алатын болсақ, бұл бізде электронға өте бай бөлшек. Бұнда электронды бұл сүймейді, себебі электрон теріс зарядталған бөлшек, ол керісінше ядроны сүйеді, себебі ядро оң зарядталған бөлшек. Сондықтан хлор минус бізде нуклеофил қажытады. Оны қысқаша былай жазсақ, электрофилді былай Е деп белгілесек болады. Бос радикал, мысалға H-хлорды гомолитті бөлетін болсақ, онда бос радикал мынадай және мынадай. Яғни әрбір электрон әрбір атомның өзіне тиесілі қалады екен. Осы механизмге байланысты қазір біз мына бензолдың алкилденуін қай механизмге жататынын қарастырамыз. Бізде ол үшін алюминий хлориді Льюис қышқылы болып келеді. Льюис қышқылы дегеніміз не? Қышқылдар негіздер теориясына сәйкес, Льюис қышқылы дегеніміз ол электрон акцептор. Яғни электронды қабылдаушы. Не себепті қосылыс электронды қабылдайды. Қандай мүмкіндік болған кезде электрондар қабылданады? Яғни ол қосылыста не болу керек? Электрон тапшылығы болу керек, және онда бос орбитальдер болу керек. Осыған келіп электрон орналасу үшін. Яғни Льюис қышқылы, ол осындай бос орбитальдері бар, электрон тапшы бөлшектер. Енді алюминий хлориді не себепті Льюис қышқылы болады? Оның біз алюминийдің бізде орталғатын, оның құрылысын салатын болсақ, 13 электрон конфигурация 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Сыртқы қабатын қарастырамыз. 3s2, 3p1 қозған күйде 3s1, 3p2-ге айналады. Мұнда бізде 1 ұяшық 1 электрон, және 3 ұяшық p-да 2 электрон. Міне, мына орбиталь бізде бос. Осы бос орбитальдің болуы алюминий хлоридінде оның Льюис қышқылы болуына мүмкіндік береді. Мына 3 электрон істейді, дар электрондар. Олар әрбір хлормен байланысқа түсіп, мына жерде хлор, міне, хлордың бір дара электроны бар, солармен байланысқа түсіп, мына жерде қосылыс түзеді. Ал алюминийдің бос ұяшығы Льюис қышқылы болуына мүмкіндік береді. Енді осы Льюис қышқылы болып, ол не қылады? Мындағы хлор метаннан бізде кімді тарта алады? Яғни алюминийде бос ұяшық бар, ал кім бізде электронға бай бөлшек болып табылады? Электронға бай бөлшек, егерде мына салыстыратын болсақ, электр терістілігі ең жоғары бізде хлор атомы, сондықтан хлор бізде электрондарды тартады, және хлорда бізде бос жұп электрондар бар. Осы бос жұп электрондар алюминийдің бос орбиталына келіп орналаса алады. Нәтижесінде мына көміртек пен хлордың арасындағы байланыс үзіліп, гетеролитті үзілетте хлор минус болып шығады, алкил, яғни метил, плюс болып шығады. Сонда С хлор, сутек, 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 мына жердегі байланыс үзіледі, гетеролитті үзіледі, былайынан. Сонда мына екі электронда хлорға тиісті болады, хлор минус зарядты алады, ол келіп алюминий хлоридіне қосылады, нәтижесінде алюминий хлор 4 минус бөлшегі пайда болады. Мына жерде CH3 плюс пайда болып, бұл бізде электрофил деп аталады. Электрофил келіп бензолға шабуылдайды. Яғни қалай болады шабуыл? Жалпы қарапайым формуласын былай жасауға болады. Бізде шабуылды жалпы электрондардан жүргіземіз. Бізде бензол молекуласы электронға өте бай бөлшек. Алайда бұл бай бөлшек электрон тығыздығына бай болғанымен, бұл құрылыс тұрақты болғаннан, бұл құрылыстың бұзылуын бензол қаламайды. Себебі барлық молекулар, барлық қосылыстар, атомдар, олар тұрақты электрон конфигурациясына жеткен кезде, ол тұрақтылықтан айырылғысы келмейді. Бензолда ол тұрақтылық бар, яғни оған айырылуға ешқандай себеп жоқ. Сондықтан бұны бұзу бензолға тиімсіз энергетикалық жағдайын. Егер де мына электрофилді біз қосатын болсақ, онда мына ортадағы пи комплекс бұзылып, бізде жаңағы бір электрон осыған жұмсалып, бұл жерде 4 электрон қалып, 2 электрон жұмсалып, 4 электрон ғана қалады. Және ол мынандай пи комплекс түзе алмайды. Сондықтан бұл электрофилді қосылу емес, алмасуға ұшырайды. Яғни бірінші шабуыл жасайды электрофилға. Нәтижесінде аралық бөлшек пайда болады бізде. Мына жердегі ортадағы сақина үзіледі, 2 электрон кетеді, нәтижесінде ол плюс болады. Осы жерге, кеткен жеріне электрофил келіп қосылады. Және біз білеміз, әрбір көміртекте мында сутек бар, сутекті сызып қойық. Енді не қылады? Бұл мына аралық қосылыс, яғни бізге бензолдың сақинасына тұрақтылықты бұзып тұр. Сондықтан бензол не қылады? Сол тұрақтылықты қайтадан кері қалпына келтіргісі келеді. Ол үшін оған электрон қажет. Кімнен алады? Сутектен алады. Сутек мына жердегі өз электрондарын беріп, электронсыз шығып кетеді бұл қосылыстан, және нәтижесінде мына сақина қалпына келеді, электрондар орнына түседі, бірақ сутектен келген электрондар. Ал электрофил келген, мына жақтан электронсыз келген электрофилдер, олар қалып қояды, сутек электронсыз H плюс болып шығып кетеді. Бізде алюминий хлор 4 минус, бізде аралық өніміміз бар. Осы жерден хлор минус келіп H плюспен реакцияға түсіп, H хлор түзеді. Ал алюминий хлор 3 қайтадан қалпына келіп, өзінің катализаторлық қызметін атқара береді келесі қосылыстар үшін. Сонда жалпы электрофилді алмасу механизмі қалай жүреді? Бірінші электрофилді аламыз. Электрофилді алу үшін бізге катализатор керек. Катализатор электрофилді бөліп алу үшін өзі Льюис қышқылы болуы қажет, яғни электронды қабылдайтын бөлшек. Нәтижесінде ол электронды қабылдап, екінші бөлшекті электронсыз қалдырады, яғни сол электронсыз болғандықтан ол электрофил аталады. Сол электрофилге сақина шабуылдайды, шабуылының нәтижесінде аралық өнім пайда болады. Бұл жерде тұрақтылық бізде үзіледі, сақина үзіледі, сутек қайтадан соны толтыру үшін электрондарын беріп, өзі электронсыз шығып кетеді. Жалпы гомологтарын алу, осы алкилдеу Фридель-Крафтс реакциясы болып табылады. Осымен оқушылар бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.